Ішкі сенімділігіңіз бен сұлулығыңызды көпке көрсеткіңіз келсе, қаны қызыл түсті далап түрін таңдаңыз. Шиеде ерінің жақын арада сәнен шығуы екі талай. Сондай ақ алғызыл түстер трендтер. Алдағы жылы өзіңізді нәзік әрі сәнді сезінуге септігін тигізеді. Күңгір түске деген сұраныс та төмендемейді. Десе де ерін бояуларының түсі жылтыр түрлері алға шығып отыр. Тіпті қара түсті далаптар да қолданылады сән әлемінде. Ал тарихты сөйлетсек, ерінге арналған бояу ежелгі Египеттен бастау алғанға ұқсайды. Мысыр патшайымдары құрамы қызыл соя мен табиғи темір оксидтерінен қоспа жасап, оны жағып еріндерінің көлемін кішірейтіп көрсетуге тырысқан. Ежелгі грециялық аруларды алғашқылардың бірі болып қолданған далапты. Күншығыс елінің қыз келіншектері болса, қызыл түсті түріне құмар болған. Мамандар олар ерін бояуын сиыр жүрегінен жасаған дейді. 19-шы ғасырдың соңында француздар сырты жібекпен қапталған қарындаш пішіндес далап жасап шығарады. Ең алғашқы құтыдағы ерін далабы 1920 жылы Елена Рубинштейннің идеясымен пайда болған. 62 мың долларға далап сатып алар медіңіз? Бұл әлемдегі ең қымбат ерін бояуының бағасы. Сырты алтынмен апталып, күміспен қапталған көрінеді. Ал дәрігерлер бояудың қалыбына емес, құрамына мән беруге кеңес береді. Ешқандай шығынсыз табиғи далапты өзіңізде жасай аласыз. Ол үшін балауызды ертіп, какао майы мен табиғи бояғыш қосамыз. Қою болғанша араластырып, вазелин мен кокос майын тамызамыз. Аздап грейпфрут майы керек. Дайын болған қоспаны қалыпқа құйып, кепкенше күту қажет. Кеңесіміз кәдеңізге жарасын.